Екі жатаналар бар жаңадай. Ұстаздармен тығыз байланыста болады да, сөйтіп дамытып, бала үлкен сыныпқа жеткен кезде ұстаз бен атана ақылдасу керек. Мен бала мектеп бітіріп жатыр. Не айтасыз? Мен көз қарасында бала мынандай бақытты ұнатады негізінен түсінгенім. Сіздің көз қарасыңыз қалай? Деп одан да бір ауыз сұрау керек, өткен ұстаз ғой. Қазақ айтады. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дейді. Яғни ол ұстаз бәрібір де шәкіртке бүткіл несін берген да, қанша уақытын, білімін, тәжірибесін, мейірімділігін берді. Ешқандай ұстаз шәкіртін былай қолын сілтей салмайды негізінде. Өзі қарасын деп айтпайды ешқашан. Ұстаз сұраса егер, жаңа арада жақсы қарым қатынас болса ата-анамен, ұстаз шырылдап тұрып айтады жерде. Өтініш, мына балаңызды мынау мынандай салаға беріңізші. Мысалы балаңыз тарихты жақсы көреді дейді. Немесе балаңыз әдебиетті жақсы көреді. Немесе балаңыз математика, физикада жақсы оқиды. Сіз мынандай жаңағыдай мына бағытқа жіберіңізші деген сияқты ұстаздың міндетті түрде ол нәрсе керек та. Және де ол сұрақ жаңа неден шықты ғой. Мысалы менен сұрап жатыр. А мен оны баланы білмеймін ғой. Баланы жанымда мектепте оған сабақ бермеймін. Әке шешесі ретінде жанымда жүрмеймін мен. Мен жаңа айтқандай мен сыртта менен сұрауға болмайды. Мен сияқты басқа біреуден де сұрауға болмайды. Сұрайтын адамдарды айтып жатырмын да бұл жерде. Яғни сұрауға болады. Онымен жұмыс жасап жатқан ата-анасынан, жаңағы ұстазынан сұрау керек. Ұстазынан. Егер спорт саласында бала ыңғайлы болып жатқан болса, баланы кішкентай кезінен бастап спортқа беріп келе жатқан болса, тренерімен жақсы тұру керек. Егер солдан сұрау керек. Бала спорттың қай саласын дамытайын енді? Не айтасыз? Күрес па, бокс па деген сияқты да мысалы. Сол үшін екінші мәселе демек, баланы ұстазды құрмет қылуды үйрету керек. Мектеп қабырғасына шыққан кезде кез келген шәкірт ұстаздың батасын алып шығу керек. Өткен олар мына өміріндегі үлкен мектепке қадам қойып жатыр да, жоғары оқу орнына бала кетіп бара жатыр. Мектеп қабырғасына шықты, мына өмірдің ең үлкен мектебіне енді кіріп жатыр ол. А оған міндетті түрде ұстаздың несі керек, батасы керек. Ғалымдар айтады. Ұстазы ренжіткен шәкірт оңбайды дейді. Оны болашақ бағдарламасы шетелге барып оқысаң оқыта бер. Бала адам болмайды дейді. Неге? Өйткені оның жіберген қатесі бар. Өте өрескел қатесі жіберген бала. Қандай қате ол десе, ұстазын ренжіткен. Қандай ұстазы? Мектептегі ұстазды. Мүмкін біреулер үшін жай орта мектептің ұстазы шығар ол. Мүмкін сіз үшін бір жай бір ұстаз шығар. Бірақ бәрібір де біздің шариғатымыздың ескертетіні Али Радахан оқу деген сахаба айтады. Маған бір әріп үйреткен ұстазымды қаласа мені құл қылып қызмет қылдырсын деген, қаласа мені азат қылып сатып жіберсін деген ғой. Алидің сөзі. Сол үшін таяққа үйретіп мектепте ол көп еңбек еткен ұстаздарды құрмет қылуды үйрету керек ата-ана балаға. Кейін соны жақсылап жаңағыдай батасын алып шығу керек та бала. Бұл екінші мәселе.